Бүгінде киелі шаһарды түлету ісіне іскер әйелдер де үлес қосуда. Түркістан облысы бойынша іскер әйелдер қауымдастығының бір топ мүшелері көгалдандыру ісін қолға алды. Нәзік жандылар қаламызда орналасқан номері 3-ші облыстық перинаталды орталықтың айналасын әп-сәтте күлге орады. Қыз келіншектер орталық аумағына 2100 дана шырай гүлін арнайы сенбілік аясында отырғызды. Айтулы шара 15 мамыр халықаралық отбасы күніне орай ұйымдастырылды. Түркістан қаласы, мынау облыс орталығы ретінде күннен күнге төлеп келе жатыр. Соған бізде мынау іскер әйелдер қауымдастығы ретінде өзіміздің үлесімізді қосқымыз келді. Сондықтан біз бүгінге мынау осындай іс-шараны ұйымдастырып, Түркістан облысы бойынша іскер әйелдер мүшелері жиналып, мынау гүлдерді осы жерге әдемілеуге территорияны жасадық. Бүгін бәріміз бір адамдай атсалысып, өзіміз осы гүлдердің бәрін әдемілеп егіп бердік. Енді ары қарай бұл гүлдерге күтімді осы дәрігерлер, мейірбикелер өздері қараймыз деп жатыр. Гүл көктемнің соңғы айында қолға алынған шараның басты мақсаты облыс орталығын абаттандыруға атсалысу. Одан бөлек ару аналардың әрқайсысы осы ұядан көбейіп перзенттерін өмірге әкелген. Сондықтан болса керек, ақ халатты абзал жандар да арулардың бастамасын қызу қолдап қуанышпен қарсы алған. Ал дәрігерлер перзентхана ауласында жайқалған гүлдерді күтіп баптауды күн тәртібіндегі мәселеге қойыпты. Осы биыл 2019 жылы көктем айында номер осы 3-ші облыстық перинаталдық орталықта көгалдандыру жұмыстары жүргізіліп, гүлдер егіліп, сондай жұмыстар жүргізілді. Бірақ биылғы жылдың ерекшелігі осы іскер қыз келіншектер қауымдастығы өздері бізге петуния гүлдерін әкеп, арнайы бір сенбілік ұйымдастырып, соны егіп беріп осы перзентхананың айналасына олай істеген себептері, ол қыз келіншектердің барлығы аналар осы перзентханадан көбейіп, өсіп, өніп отырғандықтан осындай қалған адамдарға үлгі боларлықтай осындай тірліктер жасады. Біз ол кісілерге осы іскер қыз келіншектер қауымдастығына өзіміздің перзентхана атынан алғысымызды білдіреміз. Шырай гүлдің орысша баламасы петуния атауына ие. Көбінесе оңтүстік Американың тропикалық аймақтарында өсіріледі. Бразилиясында алып мемлекеттерде бағандардың өмірінде петуния үлкен рөл атқарады. Қазақстанда үлкен түрлі түсті әдемі гүл шанағы бар шырай гүлді қала көшелерін, саябақтарды безендіру мақсатында отырғызады. Ал іскер әйелдер дәл осындай шараларды алдағы уақытта жалғастыра түспек. Ақмарал Ғаниқызы, Сұлтан Болатұлы, Тұран, Түркістан.